Қазақстандықтардың бұл жолдауды тағатсыздана күткені рас. Қоғам ішінде тұспалда болжамда аз болмады. Мемлекет басшысы болса, ел тағдырына жана шейтін әрбір азаматқа сенім артамын, халыққа берген уәдемді міндетті түрде орындаймын деді. Президент әлеуметтің әлеуетін арттырып, экономиканы өрлетіп, бизнестің тамырына қан жүгірту үшін үкіметке бірқатар тапсырма берді. Сарапшылар бұл жолдауда айтылған бастамалардың арқасында елде қордаланып қалған мәселелер шешілетіне үміт білдіріп отыр. Тек сервистерге мораторий жариялау, бұл әрине біздің бизнесімізді әрі қарай дамытуға, Қазақстандағы кіші және орта кәсіпкерлерді қолдауға үлкен бір енді септігін тигізетін қадам екені сөзсіз. Сондай ақ бүгінгі күні енді бизнестегі ең үлкен мәселелердің бірі ол қаржыландыру мәселесі. Сондықтан Қасым-Жомарт Кемелұлы біздің кіші және шағын кәсіпорындарға қаржыландыру мәселесін шешіп беруге байланысты ұлттық банкке және үкіметке нақты тапсырмалар берді. Жолдаудың мазмұны, ішкі мазмұны жан жақты қаралған. Президент қалай нақты бүгінгі уақытта қарапайым халықты, азаматтарды мазалайтын сұрақтарға жауап берген. Дәл сол сияқты сонымен қатар президент орта мерзімде мемлекеттік билік органдарында алдында тұратын жаңа міндеттерді де айқындап берді. Яғни биылғы жолдаудың меніңше ерекшелігі осында. Бұл жолдаудың негізгі ерекшелігі бұл, яғни мемлекеттік саясаттың ортасында қарапайым азаматтардың мүддесі болады.